Білім күні Қызылжар аудандағы Бәйтерек ауылында қос бірдей қуаныш. Мұнда ауыл тұрғындары көптен күткен мектеп қолданысқа берілді. Ауылдағы ағайынның бұл қуанышына облыс әкімі Ерік Сұлтанов ортақтасып мектепке жаңа автобус сыйға тарту етті. Толығырақ әріптесі Мағжан Ахмайдин әңгімелейді. Ләза Смайлова үш баласын ертіп мектепке келе жатыр. Жүздері қуаныштан балбұл жанған Олжас, Диас және Мирас енді алысқа бармай өз ауылдарында оқитын болады. Бұрын бізде көрші ауылда автобуспен қатынап оқитында енді бұлда қуаныштымыз. Қуанышымызда көп мінекей шек жоқ. Сөзбен айтып жеткізуге де оны болмайды мінекей. Көп балады ата-аналардың балалары мінекей мектепке барып жатыр. Менің де өзім 5 балам бар, 2 балам Астанада, 3 балам міне мектебім осы қасына аттағалы тұр. Бәйтеректіктердің бүгінгі қуанышын түсінуге болады. Шынымен де ауыл бой түсегелі мұнда мектептің жоқтығы барлығына ауыр тиген еді. Оқушылар автобуспен аудан орталығына қатынап оқитын. Енді міне бұл проблема шешімін тауып отыр. Олардың өз білім ошағы бар. Бұған биыл мектептің 11-ші сыныбында оқитын Динара Арстанбекова да риза. Бүгінгі күнгілге өте тамаша. Мен осы Бәйтерек ауылында мектепті бітіретін өте қуаныштымын. Үйіміздің жанында орналасқан автобуспен парасатқа Бешкіл мектебіне барып жүрмейміз, осында оқитымыз. Оқу ордасында бұл 302 бала білім нәрмен сусындамақ. Көптен күткен білім ошағының ашылуымен ауыл тұрғындарын оқушылар мен ұстаздарда облыс әкімі Ерік Сұлтанов құттықтады. Бәйтерек жаңадан салынған болашағы зор ауыл. Жыл өткен сайын бұл жерде халық саны өсуде. Ауылда тұрғындар мен қатар әлеуметтік нысандар санында артып келеді. Бәйтеректің 300-ге тарта оқушының бірнеше жыл қатарынан аудан орталығына қатынап оқыған барлығымыз білеміз. Енді ауыл оқушылары сәулетті, әрекең мектепте білім алатын болады. Сонымен қатар ауылда қосымша жұмыс орындары ашылып жатыр, жаңа мектеп ел игілігіне қызмет етсін. Құттықтау сөзден кейін өңір жетекшісі жаңа оқу ошағының директорына автобустың кілтін, ал мектеп табалдырығын енді аттаған бүлдіршіндерге елбасы атынан «Менің отаным Қазақстан» кітабын сыйға тартты. Балғындар да аянып қалмай өз өнерлерін көрсетті. Биыл мен мектепке біріншіге барамын, мақтанбаймын, мектепке дайындап бере аламын. Бұдан соң салтанатты түрде мектептің таспасы қойылып, аймақ басшысы оның ішін аралап көрді. Аралас мектептің кабинеттері заманауи техникамен жабдықталған. Спортзал, асхана және медициналық пункт бар. Бір сөзбен айтқанда мұнда оқушылардың сапалы білім алуына бар жағдай жасалған. Балаларды 53 педагог оқытады. Міне алғашқы қоңырау соғылып, балғындар сыныптарына ағылды. Мына кабинет маңына ата-аналар көптеп жиылған екен. Мұнда мектеп табалдырығын енді аттаған бүлдіршіндер отыр. Олар үшін бүгін алғашқы сабақ. Мен Қазақстанның патриоты тақырыбында өтуде. Бірінші сыныпқа барған 42 оқушының бірі Тамирис Арықова. Қуаныш бүгін мереке шуағын шашып тұр. Әлем мектепке келген алғашқы жан досым саған мың сәлем. Мектепке келдім, жақсы оқимын. Жаңа мектеп үшін ата-аналар да аралауда. Немеремді әкеп тұрмын 0-ші сыныпқа. Балаларымыз осында 12 жыл бойы білім алады. Сол білімге мен қазіргі бірінші күннен бастап көріп тұрмын, барлық жағдай жасалған. Біз оқыған ондай болған жоқ, мінекей. Қазіргі заманның дамығаны жастарға істеген ыңғайлық тек қана оқып, білім ал, үлкен азамат бол. Жалпы Қызылжар ауданында 48 мектеп бар болса, оларда 5200-ден астам оқушы білім алады. Солардың 520-сы биыл бірінші сыныпқа барып отыр. Мағжан Ахмазина, Тимур Рахматуллин, муниципалдық телеарна.